9-шы қазан дүниежүзілік почта күні мерекесіне орай Шымкент почта мекемесінде жазушылар күні іс-шарасы басталды. Қазпоштаның 30 жылдығы мерекесімен қатар келген бұл күні қала тұрғындары мен газет журналдар қызметкерлері дөңгелек үстел басында кездесті. Тақырыпты тілші сабақтайды. Қазпочта тек зейнетақы газеттер таратумен ғана айналыспайды. Қазіргі дамыған үрдіспен айшылық алыс жерлерден сәлемдемелер, хат-хабарлар жеткізіп, бас-аяғы 50-ден астам қызмет түрін халыққа ұсынып келеді. Бүгінгі жазылушылар күніне орай ұйымдастырылған жиынға келген жергілікті басылым қызметкерлері іс-шараның маңыздылығына тоқталды. Дүниежүзінде қазір қайтадан кітапқа оралу, газетке оралу процесі жүріп жатыр. Мысалы, сонау дүниежүзінде ең алпауыт мемлекеттер, Америка мысалы, болмаса жағы мынау Жапон мемлекеті, осы Жапон мемлекеттерінде күніге екі мезгіл газет шығады мысалы. Соны енді бір енді миллион, мысалы 5-6 миллион адам жазылып болады. Яғни бұл деген сөз газет өлмейді деген сөз. Бұны әлі болашақ қайтып оралады деген сөз. Газет деген бұл негізі идеологиялық құрал. Бұны ешқашан да мысалы жаңағы өзін еркімен жіберуге болмайды. Бұл газетке міндетті түрде адамдар жазылу керек. Мерекелік шарада Шымкент почтамт мекемесінің директоры қала тұрғындарын айтулы күнімен құттықтап, филиалдың атқарып отырған жұмыстарына біршама тоқталды. Ағымдағы жылдың 8 айында табыс жиынтығы бойынша бекітілген жоспардың 112,5%-ға орындалғанын жеткізді. Қазпоштаның тәуелсіз алғалы құрылған 30 жыл болған екен. Қазпошта мекемесінің ұжымын осы 30 жылдық мерейтойымен құттықтаймыз. Мекемеге Қазпошта ұжымына толағай табыстар тілейміз. Жұмыстарына, отбасыларына амандық, жақсылық тілейміз. Қазпошта акционерлік қоғамы Шымкент почтамт филиалы боп 2022 жылдың 1 қаңтарында қайта құрылды. Жиынға келушілер уақытпен санаспай тер төгіп жүрген пошта қызметкерлерін мерекелерімен құттықтап, әннен шашу шашты. Гүлсара Тұрарбек, Нұркен Жалбиев, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.